Уралдық кәсіпкерлер үшін жылу құны 195%-ға көтерілді. Естеріңізде болса, жыл басында тариф өскен еді. Алайда кәсіпкерлердің наразылығынан кейін монополист кәсіпорын жылу құнын қайта есептеуге мәжбүр болды. Қазір олар бекітілген қымбат тарифке қайта оралды. Осыған дейін тұрғын үйлердің бірінші қабатындағы кеңсе, дүкен немесе дәріханалардың иелеріне есептеу құралын өз қалтасынан қаржы шығарып орнату ұсынылған болатын. Мамандар жабдықсыз тариф қымбатқа түсетінін айтады. Алайда облыстағы кәсіпкерлер палатасының өңірлік өкілдері заң бойынша шағын бизнес өкілдері есептеу құрылғысын өз қаржысына орнатуға міндетті емес деп есептейді. Заңға жеке кәсіпкерлер деген түсінікті арнайы енгізіп, соларға тарифті бекіту әдісін арнайы түрде қарастыру жөнінде ұсыныс беріп отыр. Екіншіден, біздер тарифті бекіту бұйрықтары жергілікті жерлерде аумақтық департаменттермен қабылданады. Ескеретін жағдай, бұлар жеке кәсіпкерлерге тікелей қатысты болғандықтан кейін біздің ойымызша оларды осы бұйрықтың жобасы соңынан бұйрықтың өзі әділет органдарына нормативтік тұрғыда тіркелу керек деп есептейміз. Сам приказ. Біздің агенттіктің, яғни департамент тарапынан шығарылған бұйрық әлі де өз күшінде, оны ешкім өзгерткен жоқ. Сондықтан сол жеке кәсіпкерлер үшін жылу есептегіш құралды орнатуға жаз бойы уақыттары жеткілікті болды деп ойлаймын. Оларға жаңа жылу маусымында осы бекітілген тариф бойынша төлеуге тура келіп отыр.